Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, эфирде басты тақырып және оны жүргізуші Ерболат Мұхамеджан. Сонымен, осы бүгін ғана бірнеше уақыт бұрын сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселе жөнінде кәсіпкерлердің екінші форумы өтті. Ол жерде бірінші кезекте Атамекен Қазақстан Республикасы ұлттық кәсіпкерлер палатасы төрағасы Тимур Құлыбаев және дәл осы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаевтың қатысуымен өтті. Бірнеше мәселелер ашық талқыланды, ашық дискуссия осы дәл қазіргі уақытқа дейін жалғасты, қателеспесем, бірнеше сессиялар өтті. Дәл осы тақырыпты кеңінен талқылау үшін бүгін бізде студияда қонақта дәл осы агенттіктің сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат департаментінің директоры Мусиев Салауат мырза, қош келдіңіз. Сонымен қатар Атамекен Қазақстан Республикасы ұлттық кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлердің құқығын қорғау департаменті директорының орынбасары Хайдар Фарман мырза, қош келдіңіздер. Енді бірінші кезекте біз бірден мына бір мәселені бастайық, тақырыпты да қойдық. Маған қызық болып отыр, әрине. Көбінесе осы біз пікірді естейтінбіз. Мемлекеттік қызметшілердің жалақысын кәсіби түрде көтеру қажет дегенді. Осы күнге дейін айтылып келе жатыр, қателеспесем, қазіргі таңда пилот режимде 3-4 жерде жүріп жатыр. Біреусі мемлекеттік қызмет агенттігі, одан кейін Маңғыстау облысы әкімдігі, қателеспесем. Яғни осы сыбайлас жемқорлықты шешеді ме расымен? Бір әсер етеді ме? Рахмет сұрағыңыз орынды. Жалпы мен сөз алдында айтып өтетін жағдай, бұл расында осы өткен жылы атқарылған шаруа, жол картасы аясында өткен көптеген жұмыстар. Бұл алғашқы рет осы агенттікпен және ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп нақты жасаған ісінің бір нәтижесі. Соның ішінде бүгін расында форумда ол өзекті мәселенің бір ретінде мемлекеттік қызметшінің жалақысы да айтылып өтті. Ол әрине көптен бері осы қоғамда талқылап жүрген мәселе. Расында егерде қазіргі уақытта облыстық деңгейде облыстық басқарма басшылары мысал үшін 140-160 мың теңге көлемінде жалақысы алатын болса, ал оларға банағы бюджет тарапынан миллиардтаған қаражат администратор ретінде сеніліп тапсырылады. Осы қаражат бойынша олар мемлекеттік сатып алу жүргізеді жыл бойы. Әрине осы жағдайда осындай банағы мөлшерлі жалақы оларды жемқорлық фактілеріне итеру әбден мүмкін. Қазіргі уақытта жалпы сараптама көрсеткендей, барлық жемқорлық фактілер бойынша жазаға тартылған тұлғалардың 90% бұл өңірлік деңгейдегі басшылар болып отыр. Сондықтан осы мәселе өте өзекті. Әрине қазіргі уақытта мынау елбасының бекіткен 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында факторы балды механизм қарастырылып жатыр. Ол механизм арқылы мынау мемлекеттік қызметшінің жалақысы бірнеше мәрте көтерілуге және оның ең басты индикатор ретінде сол мемлекеттік қызметшінің эффективті және нәтижелігі. Ол өзіңіз айтып өттіңіз, қазіргі уақытта пилоттық режимде Астана қаласының әкімдігінде, Маңғыстау облысында, Әділет министрлігінің шегінде және агенттіктің өзінде. Сондықтан жыл қорытындысы бойынша осы пилоттық... Қалай, бұлай бір, енді 2017 жылы болды бұл процесс? Результаты қалай болып жатыр, белгілі тұрғыда? 2017 жылы қазіргі уақытта мынау мемлекеттік қызмет жөнін саласындағы хаб және басқа да халықаралық ұйымдар қосыла отырып, осы негізі осы факторлы балдың жобасын әзірледі. Сол жоба бойынша қазіргі уақытта пилоттық режим тек осы жылдан бастап енгізіліп отыр мемлекеттік органдарда. Түсінікті, керемет. Салауат мырза. Енді қараңыз, Арман мырза, мысалға жаңа пікірде келді WhatsApp-қа, дәл сол сұрақты қайтан берсеңіздер өтініш. Сол жерде мынадай бір мәселе келтірді. Сыбайлас жемқорлықты жеңу үшін, қателеспесем, еліміздегі сыбайлас жемқорлықты тоқтату үшін барлық салада ашықтық қажет дейді. Енді бүгін Жүрсінов мырзаның баяндамасын мен тыңдап өттім. Сол жерде мына бір мәселені айтты. Административті кедергілер, яғни әкімшілік кедергілер, әлде негізгі, былай айтқан кезде, негізгі себептер болып қалып жатыр дейді. Ол мысалға талаптардың өте көптігі, мысалға 2017 жылы 31% өскен, 2016 жылы 20% болған.
Әлі өз үстінде мысалға. Одан кейін орындалмаған процедуралар мысалға 2017 жылы 29%, 2016 14%. Біз ойлап отырмыз, түсіп жатыр, керісінше түсу керек деп процесс, керісінше өсіп жатыр. Бизнес қалай қабылдаудасыздар енді? Белгі бір тұрғыда біз айта алмаймыз ғой, мемлекеттік қызмет радикал түрде форматы өзгеріп, беті бері қарап, автомат түрде қолынан келгенше агенттік жұмыс істеп жатыр қазіргі таңда. Былтыр ғана бірінші форум өтті, бүгін нәтижесінде айтты. Енді не ұсынасыздар бұндай себептерге? Әлі бірнеше себептер бар, қазір енді осы бір-екеуін айтып өтейік. Жалпы енді баяндамада былай айтылды ғой, мүмкін жылдан жылға өсіп отыр ондай сұраныстар, ондай көп кедергілер болып отқандар. Сонымен қатар енді біздің ел қалыптасқан. Неге бұндай себеп? Мысалы қараңыз, тіпті мынадай бір пікірді оқыдым. Орысша айтқан кезде угроза потерять бизнес, яғни бизнесін жоғалту қаупі сезінеді, яғни біреу тартып алу деген сияқты. Ол тіпті 2016 жылмен салыстырған кезде 5% өскен. Бұл неге бұлай? Енді жалпы айтқанда жұмыстар қазір жүргізіліп отыр. Тексеру функцияларын азайту бойынша бүгін осы парламентте де талқыланды. Сол заң кәсіпкерлік қызметті реттеу бойынша заңнама жүріп отыр. Сол заңнаманы бүгін қабылдап отыр. Ол жерде тексеру функцияларын 30% қысқартып, яғни келесі жылдан бастап, осы жылда мүмкін заң қабылдаса, ол кезде уже тексеру азаяды деген сөз ғой негізі. Тексеру азаяды дегенде енді ондай қорқыныштар енді азаю керек негізі. Бірақ жалпы айтқанда ондай жұмыстар бірнеше жылдан бері келе жатыр ғой. Бірақ ол мысалы аудандарға мүмкін жетпей жатқан шығар, елдер мүмкін білмей жатқан шығар мүмкін. Яғни ол жерде түсініктеме жұмыстарын. Яғни проблемада бұл жерде мемлекеттік жүйеде ме, яғни сол ақпараттардың жетпеуі ме, ол қалай? Мысалға облыстардың, аудандардың белгілі бір тұрғыда Астанадан шыққан ақпаратты орындамау ма, бұл жерде не болып отыр сіздің ойыңызша? Сіз өйткені айтқаныңыз, жетпеуі ме шығар деп. Өйткені түсіндірме жұмыстарын жасау керек. Оған қоса, мысалы, бүгінде айтылған негізі басқа мүмкін жауапкершілікті арттыру керек шығар. Егер бизнеске тиіссең, мысалға, яғни белгілі бір тұрғыда саған жауапкершілік керісінше болады. Бізде керісінше болып жатыр кейбір тұрғыда. Қалыптасқан бір... Мысалы, бағана Сауат мырза айтып қалды. Мынаны қараңызшы, мынадай пікірді айтып қалдыңыз. Маған өте ұнағаны, мысалға, мен тіпті жазып болдым соны. Бір ситуацияға тексерген қайда Жамбыл облысы дедіңіз бе, қателеспесем ұмытып қалдым. 263 мың теңге болған ситуация. Бірақ ол жерде 20 миллион теңге сот орындаушы талап еткен. Дұрыс па? Әлде қалай бұл? Бұл енді жалпы сот актілерін атқару саласы ғой. Осы тұрғыда көп мәселе қазір уақытта біз анықтап отырық. Оны енді келешекте шешеміз деп ойлаймыз. Ал жалпы мынау сіздің әңгіме қозғап отырсыз, өте қызықты. Қазір уақытта мен керісінше айтарым. Мынау мемлекеттік органдардың контрольді, былай айтқанда тексеру функциялары 30%-ға бізде шегеріп отыр. Біз азайтып отырық. Жалпы 2020 жылға осы көрсеткішті 40%-ға жеткіземіз деп ойлап отырық. Ал мен айтайын дегенім, қазіргі уақытта мынау бүгін басшылықтың агенттік тарапынан Алик Жатқанбайұлы Шпекбаев және Атамекен тарапынан басшылық Кулебаев Тимур Аскарович қол қойған жалпы мынау жол картасында осы мәселе негізгі болып қаралып отыр. Осыны мүмкін осы жұмыс атқаратын болсақ, 20 жылы 40% емес, одан көп болуы мүмкін. Азайтатын мемлекеттік тексеру процестері. Осының нәтижесі, жалпы мен ойлаймын, 30%-ға кеміткеніміз және осындай жетістігіміз бізді халықаралық рейтингте үлкен баға беріп отыр. Қазір уақытта өзіңіз білесіз, doing business бойынша біз мынау инвесторларды қамқорлау, көмектесу рейтингі бойынша, сол көрсеткіш бойынша Қазақстан бірінші орында. Ал жалпы рейтингі бойынша doing business Қазақстан жақсы орындар көрсетіп отыр. Және осыны қазір уақытта халықаралық қауымдастық мойындап отыр. Сондықтан мен ойлаймын, қазір уақытта Қазақстанның кең алған шаралары, мысалы мынау қаржы институтын орталығын қалыптастыру, Атамекен палатасынан бөлек, одан бөлек мынау кәсіпкерлердің құқығын қорғау мақсатында арнайы сот институты қалыптасып отыр. Оның негізгі бағыты тіпті ұлттық заңнама емес, бұна ағылшын заңнама жүйесіне байланысты жүргізетін сот процестері. Сондықтан мен ойлаймын,
Осы негізгі қадам мынау шетелдік инвесторларға үлкен қызығушылық тудырады деп. Сондықтан осы жұмыстың нәтижесі келесі жылдары одан үлкен көрсеткіштерге жеткізеді деп біз сеніміміз мол. Қараңызшы, міне мысалға Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бұл зерттеуінің нәтижесінде айтылып отыр. Мысалға мен сізден сұрағым келіп отырған, неге жыл сайын осы проблемалар қайталана береді? Мысалға жаңағы айтқан талаптардың көптігі мысалға өскен, орындалмаған процедуралар мысалға, сосын кейін тағы да мысалға біреу өтініш жасса, оны ұзақ уақыт қарау, мысалға белгілі бір 7 күн, одан кейін оны ана жерде сенбі жексенбіні алып тастайды, одан арғы күнге шығарады мысалға. Осындай бір процесстер неге өсу үстінде? Мүмкін біз кедергілерді алған кезде, жаңағы талаптардың алған кезде, мүмкін біз негізгілерін алмадық, әлде тағы да шешу қажет мәселелер бар ма бұл жерде? Дұрыс айтасыз. Оны негізгі осы мәселені шешетін мұны Атамекен ұлттық палатының арқасында қазір уақыт заңнамада білесіз. Иә, президент кез келген экономикалық заңнамаға қатысты ревизия ретінде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы кірісу қажет деді, иә? Осы бойынша мысалы мынау реттеу инструменттерін сараптау институты енгізілді. Орысша айтқанда анализ регуляторного воздействия. Сол инструментті қазір уақытта мына жаңа жол картасында біз кең қолдануға бет бұрып отырық. Осы инструменттің негізі бағыты мемлекеттік органдардың банағы шектен тыс талап қоймауы, ол талаптың негізділігі, ол талаптың жалпы қоғамда қажеттілігі кәсіпкерлерге қойылатын. Сол мәселелер анықталатын болады. Ал қазір уақытта мынау жыл өтті, осы механизм енгізілді, бірақ мемлекеттік органдар осындай сараптама жүргізуге асықпайды. Неге? Мен ойлаймын, осы жерде ең басты түрткі болатын агенттік және ұлттық палата. Болу керек. Оларды былай айтқан кезде инерция жасау керек оларға, яғни жүргізіңдер деген сияқты. Осы қызметті жүргізуге іріткі болатын және оларды осы талапты нақты мемлекеттік органы алдына арасында қоятын ойлаймын осы агенттікпен қазір уақытта ұлттық палата. Сол мәселені біз түсіне отырып, жол картасының ең ортасында осы іс-шара өзінің орнын тапты. Сондықтан осы 18-ші жыл біз осы мәселені кең қолға алуға тырысамыз және осы жұмыс барлық өңірлерде жүретін болады. Осы жаңа айтып отырмыз ғой, заң қабылданады деп. Сол заңның ішінде негізі жыл сайын сондай инструменттерді тексеру деген талаптар қойылып отыр. Қазіргі таңда экономика министрлігінің бұйрығы бойынша мемлекеттік органдар сондай жобаны қабылдау керек еді, заң бойынша. Бірақ ол 5 жылдың ішінде бүкіл қолданыстағы талаптарды реттеу керек еді. Бірақ ол қазір орындалмай тұр. Енді қазір заң бойынша жыл сайын сондай жобаларды қабылдап, бүкіл қолданыстағы талаптарды реттеу деген талабы енгізіліп отыр. Яғни заң енгізілген соң бүкіл мемлекеттік органдар сондай жоба қойылады. Амал жоқ, соны орындауға тура келетін болды. Заңның несі бойынша, күші бойынша. Егер орындамаса ше? Жауапкершілікке тартылады. Қандай жауапкершілік бар? Қандай жауапкершілікке тартылады? Белгілі бір тұрғыда бар ма бір? Әрине, әр мемлекеттік қызметшінің негізі өз міндеттері бар. Сол міндеттер орындамаған үшін мемлекеттік қызмет заң бойынша оның жауапкершілігі тәртіптік жауапкершілік бар. Одан жауапкершіліктен бөлек мен қоса айтып өтетін жағдай, бұрын осы өткен жылы біз жалпы мынау постсоветтік үкіметтерге үлгі болатындай жаңа новелла заң жобасына заңға енгіздік. Оны әріптестеріміз біледі. Бұл банағы кеден, салық және басқа да мәселе бойынша арнайы апелляциялық комиссия институты. Бұрын соңында егерде мемлекеттік қызметші немесе мемлекеттік орган өздері мейлінше сол барлық шағымдарды кәсіпкерлердің қарайтын болса, қазір уақытта соның барлығы апелляциялық комиссия соның алдына түседі. Апелляциялық комиссия оның құрамында барлық қоғамдық өкілдер бар, басқа мемлекеттік қызметтің өкілдері бар, және Атамекен, мен білем, ұлттық палатасының өкілдері бар. Сондықтан мен ойлаймын, осындай жалпы мемлекеттік қызмет алаңында осындай құзыретті институт орнату, онда қоғамдық бақылаудың күшейтуінің бір белгісі деп ойлаймын. Түсінікті.
Түсінікті. Бағана негізгі мәселелердің ішінде көтерілгені, мысалға, қателеспесем 16 сала бойынша, соның ішінде ең бір осы былтырғы жылдың былай айтқан кезде трендтік тақырыбының бірі болған кәсіпкерлер үшін ол салық мәселесі болды. Шынын айту керек, бұл салық мәселесіне қатысты әртүрлі даулар туды, әртүрлі эксперттардың көзқарасы екіге бөлінді деуге болады. Енді қазір салық туралы кодекс өзгертілсе де, тіпті президенттің бірнеше сынға ұшырады осы салық бойынша, бұны тіпті осы салықты жазғандардың өзі түсінеді ме екен деген сияқты, тек қана өздері түсінетін сияқты, бұл басқа ешкім түсінбейді деген сияқты. Негізі бұл кәсіпкер үшін жазылу керек болатын. Бірақ бағана сіздер айтып қалдыңыздар, тіпті бұл салық кодекс өзгерсе де әлде мәселе болып тұр қысқасы. Шешілмеген. Неге? Осы бетте мен айтайын дегенім, жалпы салық кодекстің осы қабылдау салдарының бірі қоғамда үлкен манағыдай талқылау болды, және мен ойлаймын, біз осы жол картасы аясында жасаған жұмыстың тағы бір нәтижесі деп. Неге десеңіз, осы сараптама жасай отырып, біз аңғарғанымыз салық кодексінде көптеген жемқорлыққа келетін тәуекел нормалары болды. Соны біз ұсындық. Қазір уақытта жаңа редакцияда оның барлығы жойылды. Мысалы, егерде банағы сол салық төлеу объектісін анықтау бойынша, мысалы, салық органдары және құзыретті лауазымды тұлға бұрын соңды банағы талап ету құжаттардың тізімі салық кодексінде нақты белгіленбеген еді. Сондықтан осы жерде қызмет ойына келген қағазды талап ете отырып, не ол сол салық салу объектісіне жатады, не жатпайтындығыны өз шешетін еді. Әрине, ол жемқорлық жағдайға келу әбден мүмкін. Келесі, мысалы, салық салу объектісін тіпті анықтау. Егерде ол сол мемлекетке салық саласы бойынша қарыздар болса, оны анықтау бойынша мемлекеттік органдарға жіберуге құқылы, қандай тарапта оның мүлігі бар, не жоқ. Бірақ салық кодексінде бұрын соңды сол қандай мемлекеттік органдарға нақты ол жолдама жасау керектігі белгіленбеген еді. Әрине, осы жағдайда мемлекеттік қызметші салық салу саласындағы өз ойына келген мемлекеттік органға сондай тиісті тапсырыс жасап, анықтап, керегінде бермей, керегінде беріп, сондай жасар еді. Ол да әрине жемқорлық фактілеріне келу әбден мүмкін. Сондықтан біз осындай ұсыныс жасап, қазіргі жаңа редакциясында ондай мәселе әбден шешілді. Осыған қоса тағы айтатын жағдай, бұрын соңды салық саласында мынау 2008 жылы қабылданды салық кодексі. Сол қабылданған уақыттан осы былтырғы жылға дейін 141 рет сол салық кодексіне өзгерістер енгізілген екен. Тіпті жылына бірнеше мәрте өзгертіп тұрады. Әрине, кәсіпкер осындай өзгерісті, осындай динамиканы салық нормаларын бірге ілесе алмайды оған. Бірге ілесе алмайды. Сондықтан әрине, біз ең басты ұсынымымыз салық кодексінің стабильді болуы. Оны не істеу үшін біз нақты ұсынысымыз, және біз оны, мен ойлаймын, қоймастан осыны енгіздік. Бұл салық кодексіне жылына тек бір рет қана өзгеріс енгізілуі. Оның өзі ақылдаса отырып, эксперттік көзқарастармен былай айтқан кезде бизнес өкілдерінен сұрап, мысалға, сендерге бұл ұнайды ма, ұнамайды ма деген сияқты. Қарапайым халықтан сұрап, сол кезде ғана бұл өзгеріс енгізуге болады сияқты. Бізде осы күнде сіз айтқан расымен өзгерістердің кейбіреуін тіпті енген білмей қалып жатты да халық. Одан кейін салық келген кезде, мынау жаңа өзгеріс па деп қана қабылдап жатты. Не айтасыз бұған қатысты? Оған қосымша біз қазір салық кодекстің комментарий жасап отырмыз. Яғни осы биылдан бастап отырмыз, енді жылдың аяғына болатын шығар. Соны салық кодексінің нормаларын әрқайсысын нақты түсіндірме жасап, ол комментарий дейміз ғой. Сол комментарий болса, яғни ол жұмыс азаяды деп ойлаймыз. Түсінікті. Қараңыз, енді бір мәселе туып отыр. Мысалға, жалпы әлемдік Клаус Швабтың 4-ші өнеркәсіптік революция деген өзінің ғылыми баяндамасында мына бір мәселені айтып кеткенде, егер цифровизация мысалға бұл енетін болса, нақтылап тұрып енетін болса біздің қоғамға, онда сыбайлас жемқорлық, яғни үкімет болсын, кез келген сектор, ол үкімет, квази, мысалға, немесе бизнес, немесе басқа халық түгеліне енген кезде, дұрыс енген кезде,
сыбайлас жемқорлық абсолют түрде жойылуы мүмкін деген сияқты ол бір жағынан утопиялық көзқарасты айтып отыр енді әрине. Енді осындай көзқарасты айтып отыр. Бағана естіп қалдық, ұлттық кәсіпкерлер палатасы да, мемлекеттік қызметшілер сыбайлас жемқорлықпен қарсы күрес агенттігі де қысқасы бұған дайын екендіктерін көрсетіп отыр, цифровизацияға. Бұны қалай елестетеміз енді бұлай айтқан кезде? Бұл қалай процесске ену керек? Өйткені бюджеттің ашықтығы бірінші кезектегі менің ойымша ең бірінші бюджеттің ашықтығы қажет сияқты. Яғни қаражаттың қайда кетіп жатқанын әрбір азамат бақылай алса, бұл жақсы бір ашықтықтың көрінісі болуы мүмкін. Дұрыс айтасыз, әрине. Осыда әбден сізбен келісеміз. Бұл себебі сіздерге де қиындық туғызады да, сол кезде процесс жеңіл жүретін сияқты менің ойымша. Рас. Алайда мен айтайын дегенім, жақсыны жақсы деп айт, жаман жаман деп айт дейді ғой банағы. Біз мынау Қазақстан жалпы мынау әлемде жетістіктерін банағыдай айтып кетпеуге болмайды. Қазір уақытта электронды үкімет дамуы бойынша Қазақстан мынау Біріккен ұлттар ұйымының бағасы бойынша 38-ші орында, мысалы, барлық елдер бойынша. Және осыған қоса біз қазіргі уақытта өкілетті орган бола отырып, осы салада осыны мәселені қадағалау бойынша біз айтатын дегеніміз 60%-ға жуық жалпы мемлекеттік қызмет түрлері осы өткен жылда электронды түрде берілді азаматтарға. Қызмет көрсету. Қызмет көрсету. Және біз ең басты мәселе осы салада мынау берілетін рұқсаттамалар және лицензия түрлері тек электронды түрде деп заңда белгіледік, және ол тек электронды түрде қызмет атқарылып отыр. Сондықтан бүгінгі уақытта мынау енді орысша айтқанда бытовой деп айтамыз ғой, әкімшілік жемқорлық түрі 2-ден 3 есе манағыдай азайып отыр. Жартысынан көп осы мәселені біз шешіп отырық. Соның нәтижесі деп ойлаймын мен. Осы бір апта өтті, Transparency International өзіңіз білеміз, әйгілі манағы халықаралық ұйымның бағасы бар. 22-ші орын. Да, біз 22-ші орын. Және осыған байланысты нағыз атап өтетін жайт, бұл енді осы мәселені тек эксперттер түсіне біледі. Біз Қазақстан орында емес мәселе. Біз алған балымызда мәселе. Қазақстан тұңғыш рет жалпы мынау тәуелсіздік алғаннан бастап. Қанша жыл? 18 жылдан бері ме? 18 жылдан барса біз 31 балл алып отырық. Сол алғашқы рет алып отырық. Және 31 балл дегеніміз халықаралық сараптамашының айтуы бойынша және Transparency өзі мойындап отыр. Бұл Қазақстан 30 банағы ең жемқорлыққа банағы жемқорлық банағы несі таза аймағы. Біз асып отырық. Да, қазіргі орташа деңгейге жетіп отырық деген белгіні білдіреді. Цифровизация ол да сыбайлас жемқорлықтың алдын алу негізгі бағыты. Енді азаматтар үшін қызметтер дейміз ғой. Олар да қазір дамып отыр. Оған қоса енді атамекен бизнес-сервис бар ғой бізде. Бизнес үшін қызмет көрсету жүйесі де бізде дамып отыр. Ол да бүгін айтылып өтті. Яғни 580-ге жақын қызметтер, оларды автоматтандыру бойынша жұмыстар енді биыл жұмысы болады. Түсінікті. Мысалы, Салауат мырза, қараңызшы, мысалы, Арман мырза, екеуіңізге де 2 минут қалып деп жатыр бізге. Мысалы, Германияны қарасақ та, дамыған мемлекеттерді қарасақ, көбінесе, тіпті Грузияның өзін қарасақ та, қазір көбінесе экономикалық билікті капиталистер дейді ғой, яғни бизнестің қолына беріп жатыр да мүмкіндігінше. Себебі олар бақылаған жерде, олар бірінші кезекте жұмыспен қамтамасыз етеді адамдар, екінші кезекте салық төлейтін мысалға, яғни салық төлейтін, өз еркімен салық төлейтін кәсіпкерлерді бұл былай айтқан кезде өте жақсы кәсіпкерлер деп келтіруге болады. Мысалы, енді осы жерде сұрақ туындайды да, мысалға, белгілі бір тұрғыда егер тауар өндіруші актив егелеріне мысалға экономикалық билікті берсек мысалға, яғни ол тауар өндіруші шикізаттық емес сектор компанияларына деген салық алымдарының көлемі, олардың тауар сату көлемін 5%-нан аспайтын болса, одан кейін оларды мысалға мемлекеттік органдардың тауар өндіруші шикізаттық емес секторы, яғни мына дайын өнім шығаратын компанияларға сот шешімсіз немесе қылмыстық іс қозғалмай жатып кез келген тексеріс түрімен тексеруге тиым салатын болсақ, қалай ойлайсыздар, бұл процесс сыбайлас жемқорлыққа қаншалықты әсер етуі мүмкін? Жеке өзіңіздің пікіріңіз. Мен ойлаймын, жалпы бұл енді әрине салық саласындағы саясат. Оған тиісті құзыретті орган бар. Ал қазір уақытта осындай жеңілдіктер жасайтын болса, әрине оны жіті қадағалау керек. Неге десеңіз, әр жеңілдік беру саласында жемқорлық қарсы фактілер анықталып отырады. Және ол соны екеуі бірге жүреді.
Сондықтан осы жерде өте сақ болу керек деп айтқым келеді. Және сіз өз сөзіңізді айттыңыз, жалпы мемлекеттік қызмет көрсеткен функцияларды мына жеке кәсіпке берсек, ол тіпті жақсы бола ма деген мәселе. Ол әрине қазіргі уақытта мемлекеттік қызмет көрсету саласында көптеген мәселелер атқарылып отыр. Алайда мен айтайын дегенім, осы жол картасы бойынша біз анықтаған мәселе бұл электроэнергетика саласы. Сіздер білесіңдер, осы біз тәуелсіздік алғаннан бастап сол мәселенің барлығы мынау монополистер қолына берілдік. Мынау былай айтқанда енді қоғамдық қызмет көрсету түрлері ғой. Бұл азаматтарды жылумен қамтамасыз ету, суымен қамтамасыз ету және электрмен қамтамасыз ету. Осының барлығы қазір мынау монополистердің қолында. Біз осы мәселе бойынша сараптама жүрген кезде көптеген мәселе мынау құқықтық реттеу өте тиісті деңгейге көтеру қажеттілігі көріп отырмыз. Сондықтан біз ойлаймыз, қазіргі уақытта мынау орталықтар осы мәселе бойынша құру қажеттілігі деп. Және осы салада тағы да жүргізетін болады шаруа. Түсінікті. Келісесіз ғой, жаңағы пікірмен. Керемет. Көп рахмет. Енді шын айту керек, бұл тақырып әлі де біз талқылаймыз. Негізі бұл тақырыпты біз тұрақты түрде талқылап тұрамыз. Осыдан біраз уақыт бұрын сіздердегі аппарат басшысы да келген болатын, оның алдында да талқылағанбыз. Бірнеше осы мәселені назарда ұстауға тырысамыз. Себебі бұл мәселе шешілетін болса, бағана ғана Алик Шпекбаевтың айтқанындай, дамуға кедергі болып тұрған негізгі саланың бірі бұл сыбайлас жемқорлық. Сондықтан осы мәселені қоғам болып шешуге тура келеді. Құрметті көрермен, негізгі мәселені түсіндіңіздер. Мүмкіндігінше ұсыныстарыңыз, сұрақтарыңыз болса WhatsApp-қа жаза берсеңіздер болады. Әрқашанда біз қабылдауға дайынбыз. Ертеңге дейін сәттілік бізбен бірге болсын. Рахмет.